Осы Нұр Отан партиясының ардагерлерді ардақтайық деп ұрандатқан тағылымға толы жобасы бар. Ұрпаққа ұлағат болар шараларға бастамашы билік партиясы сол жоба шеңберінде қазақстандық қаһармандар атты 100 бейнеролик шығарып, жаңа 100 дерек жобасымен қаһарман.кз сайтын іске қосты. Барлығы да жеңістің 70 жылдығына тарту. Даңқты Бауыржан Момышұлының әр сөзі мірдің оғындай ғой. Батырдың жаныңнан күдер үзіп соғыспасаң жауды күйрете алмайсың дегені бар. Осы кесек сөзден ақ жеңістің қаншалықты қиындықпен келгенін аңғарамыз. Жандарын шүберекке түйе жүріп, жау оғынан елге аман оралған 225 мың майдангердің бүгінде 5 мыңы ғана арамызда. Жылдар жайықта аяғы өткен сайын қанды қасапта жауды жеңіп, ұрпағына осы сәулелі күндерді сыйлаған соғыс ардагерлерінің дегенмен қатары да азайып барады. Оларды біз қаншалықты құрмет тұтып, қаншалықты ардақтап жүрміз? Баршамызды ойландыратын мәселе. Төрінен көрі жақын қарияларымызды тек 9 мамыр жақындағанда ғана еске алып, бір тал гүлмен алдай салуға пысық жергілікті әкімшіліктегілер билік партиясының бұл жобасынан соң ардагерлерді аралап қыбырлай бастады. Айбек Қобдабай игі шаралар жайында. Ардагерлерді ардақтайық. Нұр Отан партиясы дәл осындай атаумен еліміз бойынша арнайы акция өткізіп жатыр қазір. Мақсат жыл санап қатары сиреп бара жатқан соғыс ардагерлеріне үнемі көмек көрсетіп, олардың көңілін аулау. Әрі шараясында осы аптадан бастап ерлігі елге үлгі батырлар жайлы республикалық телеарналардан қазақстандық қаһармандар атты 100 арнайы бейнероликтер көрсетіле бастады. Алғашқы бейнебаян даңқты батыр, дарынды қолбасшы Бауыржан Момышұлына арналған. Оған қоса партия Кеңес одағының батырларына арналған тағы 70 деректі фильм түсіріп жатыр. Түптеп келгенде атқарылар жұмыстың мәні тағзымды тәлімге ұластырып, елбасы саясатының тәуелсіздіктің арқасында соғыс көрмеген бақытты ұрпақты, елдегі бейбіт өмірді, келісім мен бірлікті көздің қарашығынай сақтауға, елінің амандығы мен мемлекетінің тәуелсіздігі үшін сапқа тұруға қашанда даяр болуға тәрбиелеу. Бұған қол жеткізе алсақ, бабалар мұратын ақтағанымыз. Партиямыздың саяси кеңесінде елбасымыздың нұрлы жол жолдауының аясында жеңістің 70 жылдығына қатысты берген тапсырмаларының да негізгі өзегі осында. Жоғарыдағы акция аясында партия арнайы сауалнама жүргізіп, елдегі бүкіл соғыс ардагерлерінің бүгінгі тірлігін зерттеп зерделеген. Нәтижесінде 10 мыңнан аса өзекті мәселе анықталса, олардың 9 мыңы өз шешімін тапты бұл күнде. Енді қалып тұрған ең басты мәселе баспана. Елбасы жергілікті органдарға өзі тапсырмасын берді. 20 наурызға дейін әр біздің соғысқа қатысушы мүгедек болса да және де ардагер 107 адам әр тұрғын үймен қамтамасыз ету керек. Осы 70 жылдыққа 5 миллиард 705 миллион теңгені бөліп отыр. Республикалық бюджет жаңа қаражат енді медальдармен марапаттау және де бір жолғы жәрдемақы төлеу. Біздің ардагерлер Мәскеуге жаңа марапатқа қатысу үшін сол жаққа да жүру жол қаражаты қарастырылған. Ардагерлердің жоқ жітігін түгендеуден қазір Алматы облысы алда келеді. Аймақ басшысы алдағы 2 айда облыстағы барлық майдангерлерді пәтермен қоса жеңіл автокөліктермен жарылқамақ. Бұл басқа өңірлерге үлгі боларлық іс. Әрі майдангерлерге медициналық көмек көрсету сапасы да жақсарады. Президентіміздің тапсырмасымен барлық ардагерлерді, Нұр Отан соғысына қатысқан ардагерлерді бүгін тревожная кнопка, не болмаса өмір жолы деп аталатын аппарат пенен бәрлігін толық қамтамасыз ететін дәрежеге жеттік. Қазір енді қалған 2 айдың ішінде осы 5 мың адам түгелдей осы аппаратпенен қамтамасыз етеді. Бұл кәдімгі сотовый телефон, сыртында кнопкасы бар. Осы кнопканы басқан кезде диспетчерлік пункттан жауап келеді. Бұл кім, қандай аурумен науқастанады, сол кезде жедел жәрдем бригада шыға беру керек. Нұр Отан партиясы Кеңес одағының 531 батыры мен 124 даңқ ордені кавалерлері туралы мәліметтерді қалпына келтіріп, қазақстандық батырлар туралы энциклопедияны қайта басып шығарды. Әрі партия жеңіс күні қарсаңында қаһарман.кз сайтын іске қосып, ата баба ерлігін дәріптейтін жастарды отансүйгіштікке баулып, бейбітшілік пен тұрақтылықты одан әрі нығайтуды ғаламтор арқылы да насихаттауды қолға алмақ. Айбек Қобдабай, Қазбек Маңбаев, Апта.кз.